Ағымдағы жылдың басынан бері Жамбыл облысы аумағында интимдік қызмет көрсететін 3 притон анықталды. Жамбыл облысы полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы және жылдам қимылдайтын арнайы жасағының қызметкерлері. Жүзікшілік притонның және жеңгетайлық қызметті ұйымдастырғаны үшін Тараз қаласындағы сауналардың бірінен 39 және 54 жастағы әкімшілерді қамаққа алды. Жедел уәкілдермен тінту барысында 197 000 теңге көлемінде ақша, клиенттерді қабылдау журналы, ұялы телефондар, сондай-ақ әкімші бөлмесінен жалпы салмағы 520 грамм гашиш есірткі заты және контрацепция құралдары тәркіленді. Сонымен қатар интимдік қызмет көрсететін 6 қыз ұсталды. Мекеменің иесі де анықталған. Оған және 2 әкімшіге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 309-бабы 2-бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.